Бүгін ұстаздар күні. Мереке қарсаңында жарияланған жолдауда ұстаздардың мәртебесі туралы көтерілген болатын. Әсіресе мемлекет басшысы жауапты министрлікке ұстаздар мәртебесін көтеруді көздейтін заң жобасын әзірлеуді мықтап тапсырды. Айқын газеті осы мәселеге көлемді мақала арнапты. Ұстаздардың мәртебесі енді артады деп аталады. Заң жобасын талқылау барысында қандай жайттарға баса назар аудару қажет? Осы және өзге де сұрақтардың жауабы осы мақалада көрсетілген. Енді сәтін салса Мағжан ақын айтқандай, алталаштың баласы бас қосса төр мұғалімдікі болатын күн туады. Ол үшін келер жылы қабылдануы жоспарланған заң жобасының мұғалім құқығын толыққанды қорғайтындай болып жасалуына қоғам болып бақылауымыз маңызды. Ол заңда педагогтарымыздың мәртебесін көтеру үшін қандай мәселелер назардан тыс қалмау керек деген мәселені бүгіннен бастап талқылай беру керек. Сондай ақ мақалада өзге мемлекеттердегі ұстаз мәртебесі де көрініс тапқан. Мәселен, әлемнің бірқатар елінде бұл мамандық иелері мемлекеттік қызметкер болып есептеледі екен. Жапонияда ағарту саласы қызметкерлері туралы арнайы заң бар. Сол заңда мемлекеттік, префектуралық және муниципалдық білім беру мекемелеріндегі мұғалімдер мәртебесі мемлекеттік қызметкер деп белгіленген. Білім беру саласына жан-жақты дайындалған. Білікті маманды тарту үшін олардың жалақысы басқа саладағы мемлекеттік қызметкерлерден жоғары болуы тиіс. Батыстағы дамыған елдердің көпшілігінде білім беру саласының маманына мемлекеттік қызмет туралы заң ережелері қатысты болады. Финляндияда педагог мамандығы аса қадірлі, елдегі ең жоғары жалақыны да осы мұғалімдер алады. Қытайда да мұғалімдердің жалақысы ұлттық заңнамаларға сәйкес мемлекеттік қызметкерлерден кем болмауы тиістігі жазылған. Қазақ үні газетінде жарық көрген әлеуеті зор әлеуметтік жолдау мақаласында да жаңа заң жобасы туралы айтылады. Автор осы құжатқа тоқтала кетіп, оны жүзеге асыру үшін қанша қаражат қажет екенін де мақалада көрсетеді. Мұғалімдер мерекесіне сәйкес келген жолдаудың ең басты тартуы ұстаздарға бұйырды. Білім саласына жалпы ішкі өнімнің 10% жұмсалмақ. Көптеген елдерде жалпы ішкі өнімнің 3% ғана білім саласына бұйыратынын ескерсек, Қазақстанның бұл 10%-дық көрсеткіші дамыған елдермен деңгейлес екені көңілге қуаныш ұялатады. Бұл арқылы мұғалімдердің жалақысы 30%-ға көбейеді. Педагог статусы туралы заң қабылданады. Егер бұл заң қабылданса, әкімшіліктің қолбаласына айналып кеткен мұғалімдер қауымының мұраты орындалмақ. Оқушылардың білім жүктемесін азайту да айтылды. Мектеп тапшылығы 3 ауысымды мектеп әлі де бар. Сондықтан 2019-2021 жылдары осы мақсаттарға тағы 50 миллиард теңге бөлуді тапсырамын. Әлгі масқаралы 3 ауысымды мектептер мәселесін шешу қажет деп тапсырды президент. Шолуымызды әрі қарай егемен Қазақстанда жарық көрген мақаламен жалғастырамыз. Оған жолдауды іске асырудың жалпы ұлттық жоспары өзек болған екен. Мақалада негізінен жолдаудан кейінгі үкіметтің кеңейтілген отырысы жайлы баяндалады. Атап айтқанда, әр жауапты министрлік жолдауда көрсетілген тапсырмаларды орындаудың жолдарын ұсынған болатын. Мәселен, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Мадина Әбілқасымова ең төменгі жалақының ең төменгі деңгейін қалай көбейетінін баяндаған болатын. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Мәдина Әбілқасымова мемлекет басшысының ең төмен жалақы мөлшерін 1,5 есеге 42,15 мың теңгеге дейін арттыру бойынша тапсырмасын орындау мақсатында 2019 жылғы 1 қаңтардан бастап 2019-2021 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңның жобасына тиісті өзгерістер енгізетінін айтты. Бұдан өзге ең төменгі жалақының артуына байланысты жұмыспен қамтылған халықтың салық жүктемесін азайтып, барлық жалдамалы жұмыскерлердің табысынан салықтық шегерімдер ұлғаяды. 6 миллионнан астам жалдамалы қызметкердің салық жүктемесі төмендетіледі. Жалпы алғанда ең төменгі жалақының өсуі экономиканың барлық секторында төмен жалақы алатын 1,13 миллион адамның еңбекақысының өсуіне әкеледі. Бұдан бөлек мақалада 6 бағыт бойынша атқарылатын іс-шаралар кешені де көрсетілген. Мақпал мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сағат 11-де өзіңізбен қайта жүздескенше. Ер Шабаға келесі сағаттарда қайта жүздескенше. Рахмет сізге.